Отандық сарапшылар АҚШ басшысының бұл мәлімдемесін саяси шешім емес, нарық жағдайындағы экономикалық мәжбүрлік деп бағалады. АҚШ-тағы өзгеріс әлемге қаншалықты әсер етеді? Сарапшы Жангелді Шымшықов өз ойымен бөлісті. Америка Құрама Штаттары бұл былайша айтқанда бүкіл әлемдік жаһандық экономиканың былайша айтқанда термометр деуге болады. Мына бүкіл соның жағдайын көрсететін лакмустық қағаз десек те болады. Ендеше олардың жағдайының былай болуы айналып келгенде бүкіл дүниежүзіне әсер етпей қоймайды.